Армысыздар, жет орнасында қортынды жаңалықтар. Студияда Мадина Берікқызы, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Алдымен бүгін көретіндеріңіз. Ұлы дала қуаты. Қазақстан, Қытай, Ресей энергетиктерінен жасақталған автокеруен Панфилов ауданына жетті. Берік отбасы мемлекет тірегі. Облыс орталығында отандасқандарына 40-50 жыл болған елі зайыптыларға құрмет көрсетілді. Талдықорғанда көркем гимнастикадан облыстық турнир басталды. Жарысқа 200-ден аса спортшы қатысып жатыр. Ескірмеген махаббат. Талдықорғанда қала күніне орай отандасқандарына 20, 30, 40, 50, 60 жыл болған ерлі зайыптыларға құрмет көрсетілді. Алды гауһар тойға жеткен жұбайларға қала әкімі сыйлық беріп, ақжарма тілегін арнады. Салтанат сарайында өткен салтанатты шарада жаңадан шаңырақ көтерген екі жас жанұяның екесі де қиылды. Сонымен қатар Дастан Шалтабаев көп балалы аналарға және алтын күміс салқаларды тапсырды. Салтанат сарайында күнде жиын, күнде той, бірақ мына бас қосу өзгесіне ұқсамайды. Жас жұбайлардың некесі қиылатын залда нағыз думан. Отасқандарына 20, 30, 40, 50, 60 жыл болған ерлі зайыптылар қонақ боп келді. Мұндағы гауһар той иелері тақиялы періште Әлімғазы ата мен Гүлжауар апа. Алтын күміс тойға жеткендерде осылай естел кітапшасына қол қойды. Махаббаттың ақтуын құлатпаған жандарға құрмет қошеметте ерекше. Төрге отырып, қала әкімінің ақ тілегін тыңдады. Дастан Шалтабаев жастарды олардан үлгі алуға шақырды. Құттықтаудан соң гүл шоқтар мен сыйлығын ұсынды. Ал қала күні қарсаңында мерейтойларын ерекше атап өткен жұптар бақытты отбасы болудың құпиясымен бөлісті. Бірін бірі сыйлай білу керек, бірін бірі түсіне білу керек. Кез келген шаруаны екеуі бірлесіп, талқылап, бір жүйеге келтіріп, тату-тәтті өмір сүруге өздерінің бағыттау керек. Сыйласымдық болса, татулық болса, түсіністік болса, шаңырақ шақалмайды. Бұл қағидаларды мына жас жұбайлар берік ұстанамыз деп отыр. Жаңадан шаңырақ көтеріп отырған жастар салтанатты түрде некелерін қиды. Қалыңдық пен күйеу жігіт неке сақинасын таққанда қуаныштары қойындарына симады. Үйленгендер туралы құжатты қолдарына алғанда тіпті қобалжып кетті. Енді олар бір-бір үйдің отанасы мен отағасы. 50 жыл, 40 жыл, 30 жыл бірге болған үлкен кісілер болды. Сол кісілердің жолын бізге берсін деп тілеймін. Оның ішінде өзімнің әкешеміз де бар. Ол кісілерді биыл 40 жыл болды неке кірескендеріне. Енді ол кісілерді әрдайым алдымызға үлгілі адамдар не қойылға мақтан тұтамыз. Бойдақтыққа қош айтқан жастар сол үлгі тұтатын жандармен қосылып биледі. Алғаш рет қалыңдық көйлегін киген қыздар мына батыр аналардан да үлгі алуы тиіс. Байлығын балам деп өмір сүрген көп балалы аналарға қала басшысы алтын және күміс алқаларды тапсырды. Елбасының жарлығымен мемлекеттік наградаға ие болғандардың қатарында 34 жастағы Ақмарал Дөңбаева да бар. 7 қызым бар. Биыл күміс алқамды алып отырсам, келесі жылы Құдай берсе алтын алқаға келемін. Құдайдың берген болар, бір ұл болса деп тілеймін. Жалпы Талдықорғанда жас отбасылардың саны артып келеді. Мәселен, жыл басынан бері мыңнан аса жұп отау құрып, үлкен өмірге қадам басқан. Мұхит Тоқтасын, Мәди Байбосынов, Жетісу, Талдықорған. Еліміздегі ұлттық музей қоры жаңа экспонаттармен толықты. Алматы облысы тұрғындары ұлттық музейге сый тарту акциясы аясында 200-ден аса құнды жәдігерлерді тарту етті. Барлығыда елге танымал жетісулық тұлғалардың тұтынған заттары мен коллекциялық бұйымдары. Арасында Мұқағали Мақатаев пен Дінмұхаммед Қонаевтың костюмі мен шапаны, ақын Надежда Лушникованың медальдары мен Әбілхан Қастеевтің картиналары және Дәнеш Рақышевтің үстел сағаты да бар. Сол сияқты құнды жәдігерлерді туыстары мен ет жақындары ұлттық музейге табыс етті. Жалпы бұл акция осыдан 3 жыл бұрын бастау алған. Осы уақыт аралығында ұйымдастырушылар еліміздің 9 өңірінде болды. Ал олардан 3000-ға тарта экспонат жинап қайтты. Бізге Жетісу өңірінің орны бөлі қымбат, өйткені бұл жерде елбасымыздың кіндік қаны тамған жер, қазаққа, алтылашқа ардақты азаматтар сыйлаған жер. Бұл жерден 200-ден үстінде жаңағы экспонаттар жинақталды. 25-те адам қатысып отыр бұл акцияға. Қазір біздің музейдің қорында 212593 экспонат бар. Бұл экспонаттар соның қорды толып тұрады. Ала
Алакөл ауданында ақын әрі сазгер Жангелді Немеребайдың шығармашылық кеші өтті. Әдеби шара Алакөл ауданының 90 жылдық мерейтой аясында ұйымдастырылған. Кеште ақынның әр жылдары жазған өлеңдерін аға буын өкілдері, құрбы-құрдас замандастарымен ізін басқан іні бауырлары оқыды. Ал Сүйінбай атындағы облыстық филармониясы ақын сөзіне жазылған әндерден шашу шашты. Жыр кешіне келген жұрттың қарасы қалың. Тыңдармандары ақының өлең шумақтарына сусап қалса керек. Мәдениет үйінде ине шаншар орын болмады. Поэзия кешіне әсіресе жастар жағы көп келген. Олар көпшілік алдында Жангелді ақының соңғы жылдары жарық көрген тың туындыларын оқып берді. Өлең өлкесіне өзгеше мақаммен келген Жангелді жастардың арасында шоқтығы биік ақындардың бірі. Алакөл ауданында дүниеге келген өнересі бірнеше кітаптың авторы. Шығармашылық жолында қар гүлдері, ақ қайнар сезім секілді кітаптарды дүниеге әкелген. Өлеңдері испан тіліне аударылған қазақ ақындарының антологиясына енген. Жангелді бауырымыз осы соңғы талантты буындардың қатарына жатады. Өзімше ол енді өзімнің жерлесім, мына Көлбай ауылынан шыққан бәріміз, осы Көлбай топырағынан шықтық қой. Алакөл ауданының. Жас кезінен өзі талапты жігіт болды. Сол талабының арқасында кейін білімді оқып, бүгін үлкен азаматтардың қатарына қосылды. Мына Қазақ жақында Қазақстан жазушылар одағының мүшесі болып өтті. Бұл Жангелдінің жасындағы жігіттердің ішінде бұл сирек кездесетін құбылыс. Бұл өзінің талантымен, өзінің поэзиясымен, өзіндік бір жақсы құбылыстарымен, өнерімен көтерілген жігіт, ешкім жетектеген жоқ бұл жігітті. Жан сері деп айтам, кешегі ақан сері мен Біржан Салдың ізі деп айтсам да болады. Шақыртушы мақтанамын. Осының шығармашылық бүгін үлкен тойына жиналып отырмыз. Жан сері де керемет отты жырлары бар. Өлеңдердің өзі былай қарасаң адамға ой салатындай өлеңдер, жырлары. Шақыртымыз мақтанам, болашағы жарқын болсын, болашағы аман есен болсын, бүкіл Алакөл ауданы боп қуанып отырмыз. Болашағына жарқын, болашақ тілеймін. Ал Жангелдінің сазгерлігі бір төбе. Ақ қайнар сезім бір бейне атты аудио жазба түріндегі жыр жинағы жарық көрген. Оңға жуығаны қазір үлкен сахналарда шырқалып жүр. Қазір өзі Сүйінбай атындағы облыстық филармониясында музыкалық редактор қызметін атқарады. Өз елі өз ерлерін ескермесе елде қайдан алар кемеңгерін дейді. Сондықтан бір кемеңгерлік биіктен қарамасақ та халыққа руханиятына үлес қосып жүрген соң өзіміздің ауданымыздың билігі ескеріп елеп шақырып осындай кеш ұйымдастырып беріп жатқанына алғыс айтамын. Өте қуаныштымын. Жалпы қазақ еліміз жасай берсін, аман болсын. Әдеби сазды кеште Талдықорғаннан барған өнердегі әріптестері ақының әндерін орындап көрерменде өлең жырға қанық болып қайтты. Енді өнер иесі келесі поэзиялық концертін облыс орталығында өткізуді жоспарлап отыр. Атамұра Мұратұлы, Ержан Дүйсен, Жетісу арнасы, Алакөл ауданынан. Қала күніне арналған шаралар жалғасып жатыр. Соның бірі семіде ұйымдастырылған автошеру болды. Шараға облыс орталығындағы автоеріктілер клубының мүшелері қатысты. Көк туды желбіреткен 30 шақты жол талғамайтын көлік шаһардың орталық көшелерімен жүріп өтті. Тұрғындардың назарын аудартып, мерекелік шараға өз үлесін қосты. Автошеру бағыты орталық жастар саябағында өз мәресіне жетті. Жалпы бұл акция жыл сайын дәстүрлі түрде өткізіледі. Мәселен, биыл 4-ші рет ұйымдастырылып отыр. Қала күні мерекелеу аясында автошеру ұйымдастырып отыр қала көшелерімен. Бұл жерге мына автокөлік жаңа әуесқой автокөліктердің клубтары қаладағы қатысып өздерінің қала күніне деген арнайы осы сыйларын арнап отыр. Қытайдан бастау алған ұлы дала қуаты халықаралық автокеруені Панфилов ауданына да келіп жетті. Кең көлемді акцияны Қытай мен Ресейдің және Қазақстанның ең ірі энергетикалық компаниялары бірлесіп ұйымдастырып отыр. Жоба мақсаты экологиялық тұрғыдан табиғи газды пайдалануды жан-жақты насихаттау. Осыны көздеген автокеруеннің алғашқы аялдамасы Қорғас халықаралық шекара маңы ынтымақтастығы орталығы болды.
халықаралық автокеруен құрамында 20 шақты газды моторлы ауыр және жеңіл автокөлік пен автобус бар. Бәрі де табиғи газбен жүрет. Қытайдың шығысындағы Жудун қаласынан батысқа бағыт алған олар 4 қыркүйектен бері 3000 шақырымды артқа тастаған. Біз Қытайда табиғи газды жағармай ретінде 2008 жылдан бастап, кең көлемді қолдана бастадық. Компаниямызда 4000-нан аса газ күйу бекеті бар. Бізде бүгінде 1 миллион 200 мыңдай автокөлік газбен жүреді. Сондықтан Қорғасқа дейінгі аумаққа қосымша 60 бекет орнатсақ деп отырмыз. Автокеруеннің жүретін жолы жалпы 10 мың шақырым, басым бөлігін Қазақстан аумағымен өтеді. Яғни батыс Қытай, батыс Еуропа халықаралық дәлізімен жүретін болады. Ал Қазтрансгаз ұлттық компаниясы осы жоба аясында газ құю бекеттерінің орнын белгілеп, инфрақұрылымдарын қарастырмақ. Қазірдің өзінде бірнешеуін салып үлгерген. Қазтрансгаз Алматыда 5 газ бекеті салынған. Тағы бір 2 бекет, біреу Ақтөбеде, біреу Рудный қаласында. Автогаз Алматы Қазтрансгаздың дочерней компаниясы. Сол Алматыда газ бекетін салып, соны эксплуатацияны жұмысы жасап атыр. Автошеруге қатысатын көліктер Қазақстанның 6 қаласын басып өтіп, әрі қарай Ресейге бағыталады. Ал қазанның 4-ті күні Санкт-Петербургке жетіп, тоқтайды. Онда олар халықаралық газ форумына қатыспақ. Международный транспортный коридор Европа-Китай. Батыс Қытай, батыс Европа халықаралық дәлізі әріптестік орнату жобасының негізгі бөлігі. Жол арадағы байланыстырушы болғандықтан, соның аясында біз бірлесіп жұмыс істеуіміз керек. Әр мемлекет өз аумағындағы инфрақұрылымды қалыптастыруға атсалысуы тиіс. Қазір Қазақстанда көліктік секторды жаңғырту және оны дизель отынынан газға ауыстыру мәселесі пысықталып жатыр. 2020 жылға қарай табиғи газды тұтынуды 10 есеге ұлғайту көзделген. Ал ол үшін автоматты және криогенді газ толтыру станциялары көптеп салынады. Бұл өз кезегінде зиянды шығарындылардың азаюына әсер етеді. Әрі қаржы үнемдеуге мол мүмкіндік. Сонымен қатар жұмыс орындарының ұлғаюына да септігін тигізбек. Думан Алтынбекұлы, Гүлназ Мұстафа, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы, Панфилов ауданынан. Шығыстағылар көлікті көгілдір отынмен жүруге бейіндеп жатса, Германия сутегімен жүретін пойыз жасап шығарды. Осы және өзге де жаһан жаңалықтары алдағы топтамада. Германияда алғаш рет сутегімен жүретін пойыз жасалды. Ол жексенбі күні Германияның Бремерферт қаласында сынақтан өткізілді. Сағатына 140 шақырым жылдамдықпен жеткізетін пойыз толтырылған сутегімен 1000 километрге дейін тоқтаусыз жүре алады. Филиппинде Мангухут дауылы 28 адамның өмірін қиды. Жойқын жел Гонконгты басып өтіп, Қытайдың оңтүстік шығыс жағалауына жеткен. Сағатына 200 шақырым жылдамдықпен соққан жел ағаштар мен бағаналарды құлатқан және де электр жүйесін бүлдірген. Қазіргі таңда табиғи апаттан жүздеген әуе рейсі кейінге шегеріліп, қоғамдық көлік жұмысы тоқтатылды. Мамандардың айтуынша, Мангухут аймақта соққан биылғы ең алапатты дауыл деп отыр. Париж халқы бір тәулікке көлікпен жүруден бас тартты. Осылайша олар темір тұлпарларын тұраққа қалдырып, жететін жеріне жаяу барды. Осы іс арқылы көпшілік қоршаған ортаның тазалығын сақтауға өз үлестерін қосты. Айта кетсек, осымен 4-ші жыл қатарынан өткен шара қазанның 7-сінен бастап айына бір рет жексенбі күні ұйымдастырылады. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Елдана Сәрсенбаева, Жетісу арнасы. Талдықорғанда үздік сынып жетекшісі 2018 облыстық байқау өтті. Дәстүрлі шараға өңірдегі 17 аудан мен үш қаладан келген мұғалімдер қатысып бақтарын сынады. Ғалия Жазылбекова Балқаш ауданындағы Ақтала орта мектебінде ағылшын тілінен сабақ береді. Былтыр үздік сынып жетекші 2017 байқауының жеңімпазы атанған ол биыл әділқазылар алқасының мүшесі ретінде келді. Мақсаты қазіргі өсіп келе жатқан жас ұрпақтың өз елін қорғауға деген, яғни өз елінің патриоты, туған жерінің жақсы жақтарын дәріптеу, туған жерін өзінің жүрегінде әрдайым ұстау, өз еліне қызмет ету деп есептеймін өзім. Яғни осы орайда сынып жетекшіге артылып отырған ең басты міндет сол келешек ұрпақтың саналы, тәрбиелі болып өсуіне біздің ықпалымыз өте жоғары. Қатысушылар үш кезең бойынша сынға түсті. Алдымен мен және менің көңілді сыныбын тақырыбында өздерін таныстырды. Екінші кезеңде өз өнерлерін ортаға салды. Соңғы кезеңде ұстаздар сабақ беру әдістемесін бөлісіп, өздерінің кәсіби шеберліктерін көрсетті. Сайыстың басты мақсаты мұғалімдердің оқушылармен және
ата-аналармен қарым-қатынасын нығайту, деді ұйымдастырушылар. Биылғы сынып жетекші шығармашылығының ерекшелігі елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ауданда құрылып атқан қандай табиғи экологиялық не болмаса туған елге тағзым бағдарламалары аясындағы тәрбие сағаттарының үздік жұмыстарын өздері танымайтын бүгінгі осы мектептің сыныпта отырған балалармен көрсетеді. Байқау қорытындысына сәйкес Ұйғыр ауданынан келген Руслан Кібіров облыстағы үздік сынып жетекшісі болып танылды. Ал екінші орынды Көксу ауданынан Зарина Темірғали мен Талғар ауданынан Алия Тұрғанбаева мұғалімдер иеленсе, үшінші орынды Ескелді ауданынан Айгерім Мұсанбаева мен Қарасай ауданынан келген Жұлдыз Мамырбаева жеңіп алды. Мадина Берікқызы, Нұржан Мұқанов, жетісу телеарнасы. Талдықорғанда ашық мемлекет жәрмеңкесі өтті. 20-дан аса түрлі мекеме өкілдері тұрғындарға қызмет көрсетіп, мемлекеттік қызмет түрлері туралы мағлұмат берді. Шара барысында азаматтар кабинет жағалап кезек күтпей-ақ, электронды жүйе бойынша анықтамалар алып, әлеуметтік бағдарламалар бойынша сауалдарына жауап алды. Жәрмеңкеге халыққа қызмет көрсету орталығының мамандары да келіп, Талдықорғанның 3000-ші тұрғынына алғашқы төлқұжатын табыстады. Айта кетсек, бүгінде елімізде 700-ден аса мемлекеттік қызмет түрі бар. Оның 422-сі Алматы облысында көрсетіледі. Талдықорған қаласы күні шеңберінде біздің департаментпен бүгін мемлекеттік көрсететін қызметтер жәрмеңкесі өткізіліп жатыр. Бұл шара жыл сайын өткізіледі. Сондықтан бүгін 25 мемлекеттік органдар, оның арасында жергілікті атқарушы органдардың өкілдері бар. Биыл Қаратал өңірінде жұмыссыздар саны біршама азаймақ. Ауданда нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы сәтімен жүзеге асып жатыр. Мәселен, жыл басынан бері 2000-ға жуық адам жұмысқа орналасты. Тағы 100-ге жуығы арнайы оқу курсынан өтіп, кәсіпкерліктің қыр-сырына қанықты. Нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасының бір бағыты жастарға арналады. Жоба оқу бітіріп, екі қолға бір күрек таппай жүрген маман үшін таптырмас мүмкіндік. Яғни қолында дипломы бар жастар тұрақты жұмысқа орналасады. Мемлекеттік бағдарламаның шарапатын көргеннің бірі Рысхан Исабеков. Алматы қаласында Нарқа университетін бітіріп, Үштөбе қаласына келдім. Үштөбе қаласында жұмысқа орналасайын деп едім, менен тәжірибе сұрады. Соны тәжірибем болмаған себепті осы елбасымыздың нәтижелі жұмыспен қамту 2017-2021 бағдарламасы арқылы жастар практикасына уақытша орналастым 6 айлық. Университетте үйренген білімдерімді көрсете отырып, осы Қаратал ауданының жұмыспен қамту орталығына маман ретінде тұрақты жұмысқа орналастым. Жаппай кәсіпкерлікті дамытуға арналған жоба бизнес бастаймын дейтіндерге де үлкен қолдау. Істің көзін тауып, кәсіп ашқысы келетін азаматтарға бар жағдай жасалған. Алдымен бағдарлама негізінде оқытылады. Кейін жоба жоспарына сай несиемен қамту қарастырылған. Сәкен мен Сәуленің кәсібін дөңгелетулеріне осы бағдарлама сеп болыпты. Мемлекеттен 6 миллион теңге шамасында қаражат алып, отбасылық бизнестерін кеңейтті. Алғашында техника жөнде орталығын ашса, қазір кірпіш өңдеу цехін іске қосты. Мы получили 6 миллионов. Біз 6%-бен 6 миллион теңге алдық. Бұл бізге үлкен көмек болды. Басында тек көлік жөнде орталығымыз ғана болатын. Енді автодүкен аштық. Мұнымен қоса цех та бар. Мемлекет бізге үлкен мүмкіндік берді. Ризамыз. Жалпы ауданда 8 айдың ішінде 1700 адам жұмыспен қамтылған. Оның 300-ге жуығы әлеуметтік жұмыс орындарына жіберілсе, 75-і жастар тағылымдамасынан өтіп жатыр. Жобаның тиімділігі болған емес. Электронды еңбек биржасы порталы да іске қосылды. Осы арқылы жұмыс беруші өзіне қажетті маманды қабылдаса, жұмыс іздеп жүрген азаматтар ешқайда шықпай-ақ бос орындар туралы мәлімет ала алады. Электронды еңбек биржасы порталы іске қосылып жатыр. Жаңа жұмыс берушілер ешқайда шықпай-ақ өзінің жұмыс орнында, бұрын бізге жаңағы қағаз түрінде бос жұмыс орындарына келіп жатса, қазір ол жұмыс орнында отырады да, өзінің жаңағы электронды сайт арқылы еңбек биржасына кіріп, сол жерде вакансияларын бере алады. Ал жұмыс іздеуші тоже өзінің жеке кабинет арқылы сол электронды порталда өзіне қажетті мамандықтарды іздеп талап етіле алады. Бұған дейін біз жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасымен жұмыс жасаймыз, бірақ 2017 жылдан бастап осы бағдарламамен жұмыс жасап келе жатырмыз. Қаратал өңірінде бүгінде жұмыспен қамту деңгейі 50%. Жыл соңына дейін бұл көрсеткішті 80%-ға жеткізу көзделіп отыр. Кәмшат Мұхамеджан, Нұржан Мұқанов, жетісу арнасы, Қаратал ауданынан.
Жетсулық жастар текелі лабасы Хан Тәңірмен Фурманов, панорама Башута және турист шыңдарын бағындырды. Жалпы биіктігі 20 шақырым. Мұның өзіндік себебі де бар. Жастар бұл жетістіктерін елорданың 20 жылдығына арнап отыр. Команда қауіпті және қызыққа толы осы сапарға 3 ай бойы дайындалған. Шыңға шығу үшін бірнеше кедергіден өтуге тура келді. Алайда мұның өзі соған тұрарлық дейді қатысушылар. Жетсу географиялық қауымдастығы мен ішкі саясат басқармасы және өңірлік коммуникациялар қызметі ұйымдастырған акция мақсаты тау туризмін дамытуға бағытталған. Әрі саламатты өмір салтын қалыптастырып, жастардың физикалық және техникалық дайындығын арттыру болып отыр. Айта кетейік, бұл шара алдағы жылы да жалғаспақ. Оған тауға шыққысы келетін әрбір азамат қатыса алады. Келесі жылға тағы да осындай шыңдарды бағындыру, мысалға айтатын болсақ, Абай шыңы, Нұрсұлтан шыңы, физкультурник шыңы келесі жылы жаңағы қала тұрғындарын жаңағы қатысам деушілер болса, сол кісілерге ұйымдастырамыз. Табиғат тіршіліктің талбесігі. Ақсу ауданы Қапал ауылындағы орталық саябаққа 500 түп ағаш отырғызылды. Шараға мекеме ұйым қызметкерлері мен ауыл тұрғындары қатысты. Игі бастамаға ауыл әкімдігі ұйытқы болған. Табиғаты ғажап, тау етегінде орналасқан Қапал ауылының орталық саябағы ұзақ жылдар бойы қараусыз қалған еді. Шөп шалам басып, тозып кеткен демалыс орны аз күнде абаттандырылып, ажарлана түсті. Қазіргі заманда президентімен бастап, әр жерге өз ағашын орнатып жатыр. Еңбектеген жастан еңкеген қарияларға дейін бәрі түгел, бізде солардың жолын қуып, осы ертегенше көгертіп ауылымызды көгілдендіруға біз атсалысамыз. Сенбілікті ауылдық әкімдік қызметкерлері ұйымдастырды. Олар көшет отырғызатын орындарды белгілеп, бөшкелерге су толтырып қойған. Жалпы осы күні саябаққа 500 түп ағаш отырғызылды. Оның 180-і емен мен қайың болса, 300-ге жуығы терек. Енді осы 2-7-тен бері айланысып жатырмыз. Саябаққа таудың етегінде Қапалқы деген өзеннен үлкен арықты қазып, жөндеп, суын алып келдік. Арықтарды қайтадан бір жеті болды дайындалып жатқанымызға. Бір жеті дайындалып, арықтарды жаңартып, арықтардың арнасын қазып, тазарып, енді соған бүгін ағаштарымызды отырғызып жатырмыз. Жартысынан көбін қаздық, қазір мына жерде 37 арық қаздық жаңадан. 37 арықтың бойына қазір мына ағаштарды егіп жатырмыз. Ауылымыз көркейіп біледі, өсіп біледі халқымыз, жағдайы жақсарып біледі. Енді сол ауылымызды көркейтсек екен. Көбінесе біз айлансатын халықтың мал шаруашылығы мен, оның ішінде мына ірі қара бар, өздерінің жеке меншігі 6500 ірі қара мал жылдан жылға өсіп келеді төлеменен. Ұсақ мал болса 38 мың мал бар, құс тауығы бар, осының барлығын халық осыменен күн көріп, өздерінің бала шағаларын оқытып жатыр. Ауыл әкімдіктегілердің айтуынша, енді бұл саябақ қараусыз қалмайды. Алдағы уақытта көркейту, көгалдандыру жұмыстары жалғасады. Елдана Сәрсенбаева, Ербол Атантелов, Жетісу арнасы, Ақсу ауданынан. Талдықорғанда көркем гимнастикадан облыстық турнир басталды. Оған Жетісу өңіріндегі 200-ге жуық гимнастшылар жиналып, жас ерекшелігі бойынша 3 топта өнер көрсетіп жатыр. Олардың қатарында Астана мен Алматы қаласының спортшылары да бар. Көркем гимнастшылар бәсекесі жастар спорт сарайында 3 күн бойы өтеді. Бұл жарыс Қазақстан чемпионаты алдында жоспарлы түрде ұйымдастырылып отыр. Нақ осы сайыста Жетісу өңірінің үздіктері таңдалып алынады. Сөйтіп олар ел біріншілігіне қатыспақ. Біздің ең басты мақсатымыз осы көркем гимнастиканы кең бұқара халыққа жеткізу, чтоб бүкіл қыздар, жасөспірімдер осы спортпен айналысып тәрбие алуы. Өткен жылы да 700-ге жуық адам қатысып, бүкіл республика бойынша барлық өңірлерден өкілдері келіп чемпионат өткіздік. Алдымызда республика чемпионатын осы жылдың аяғына тағы да өткізу ойымызда бар. Жарыс командалық және жекелесім бойынша өтіп жатыр. Әрбір жаттығу 1,5 минуттан аспауы керек. Қазылар құрамы әрбір әдістің техникалық тұрғыда дұрыс орындалуын қадағалайды. Кейбір жасөспірімдер үшін бұл өміріндегі алғашқы жарысы. Олардың бір тобын еліміздің спорт шебері Талдықорған мектебінің түлегі Виталина Зенкова жаттықтырады. Соревнованиях здесь у нас в Талдықорғане
Мен өзімде үлкен спорттағы алғашқы қадамымды осындай жарыстардан бастағанмын. Көптеген халықаралық және республикалық турнирлерге қатыстым. Спорт шебер атағын алу үшін де күніне 5 сағаттан жаттығуыма тура келді. Мейрам күндерінде де спорт залда болдым. Ендігі мақсатым бар білгенімді шәкірттеріме үйретсем деймін. Жарыс 2 күннен кейін аяқталады. Жүлдегерлер арнайы кубок, медальдармен марапатталып, бағалы сыйлықтарға ие болмақ. Жарқын Нұрланұлы, Айбек Ақшолақов, Жетісу телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Аман сау болыңыздар.